Қайырлы күн, сүйікті оқырмандарым, қалдарыңыз қалай? Бүгін оразаның бізде екінші күні. Мен екінші күнге сорпа жасайын деп шештім. Сиырдың қабырғаларынан. Бұл жерде 700 грамм толықтай сүйегімен, барлық етімен осы қабырғаның бетіндегі бір қабат осылай не деп айтатынын білмеймін мен. Салафан тәріздес бір қабатты алып тастаймыз. Одан кейін барып қабырғалардың барлығын осылай ортасынан бөліп шығамыз, әр қабырғаны барлығын. Күнде бір ауыр тамақ жасамай, осылай бір жеңіл сорпаны жасауды жөн көрдім. Сіздер де жасап көріңіздер, сіздерге бүгінге идея болсын. Міне, дәл осылай қабырғаның барлығын осылай ажыратып шығамыз. Менде қабырға еті бөлініп тұр екен. Осылай бөліп, оларды да кішкене бөліктерге бөлдім. Бірақ майдалап жібермейміз, үлкен-үлкен ет болуы тиіс. Шұңғылдау қазанға немесе осылай ет қайнататын кастрөлдеріңізге осылай салыңыздар, жақсылап жуамыз. Көбірек су қойып, отқа қоятын боламыз. Оттың бар қызуында тұр, менде қазір қайнады. Бір 20 минут, 15 минуттың ішінде қайнап қалуы тиіс. Осылай көбігі шығады. Бетіндегі көбігін ситаның көмегімен жақсылап сылып аламыз. Сорпаның мөп-мөлдір болуы осы етке байланысты. Көбігін жақсылап сүзіңіздер. Және де ет балғын болу керек, яғни свежі болуы тиіс. Егерде сүрленген, морозильникте көп тұрған ет болатын болса, бұлай мөлдір сорпа шықпайды, естеріңізде болсын. Толықтай бетінің көбігін аламыз осылай, барынша шыққандай алып отырыңыздар. Енді астын басып, жай отта 1,5-2 сағатта ет жұмсарғанға дейін қайнатамыз. Тұзын осы кезде бірденнен салып қоюға болады. Міне, менде 1,5 сағаттай қайнады. Пиязын бірінші салып қойдым. Егерде сіздер пиязды ұнататын болсаңыздар, кесіп салсаңыздар болады. Мен бүтіндей салдым. Кейін сүзіп ала саламын тамақтың бетінен. Және де көкөністерді саламыз. Бұл жерде менде сәбіз, картоп, және де болгарский перец, және де қызыл помидор. Барлығын осындай үлкен-үлкен етіп тураймыз. Өте әдемі көрінеді. Майдалап жібермеңіздер. Орташа картопты 2-ге, 3-ге бөлсеңіздер жеткілікті. Сәбізді де солай. Осылай барлығын салып, астын кішкене шығарып, қайнағаннан кейін, осы көкөністер жұмсарғанға дейін картоп пен сәбіз бір 20-25 минуттай тағы да қайнататын боламыз. Осы кезде тұзын көріп алыңыздар. Егерде тұзы аз болса, тұз салыңыздар. Және де қара бұрыш, кориандр, өздеріңіздің қалауларыңызша дәміне қарай дәмдеуіштер сала берсеңіздер болады. Менде мына пияз бетіне шығып кетіп жатыр. Сорпа аз деп ойлап қалмаңыздар. Не? Кетіп бетін жауып, жақсылап қайнатамыз. Міне сорпамыз дайын. Қайнап шықты. Енді астын толықтай өшіріп тастаймыз. Енді мен пиязын толықтай алып аламын. Егерде сіздер турап тастаған болсаңыздар, алып қажет жоқ. Мен өзіме ұнайтындай етіп жасадым. Ыстық күйінде бірденен мен ыдысқа құйып жатырмын кесеге. Барлық көкөністерінен 1-2-ден салсаңыздар жеткілікті деп ойлаймын. Енді бұл жағы өздеріңіздің қалауларыңызша. Дастарханға ас көкпен бірге ұсынсаңыздар өте әдемі болады. Қасына осылай тарелкаға салып берсеңіздер де, немесе бетінен бірденен осылай салып берсеңіздер де болады. Негізінде жасыл түс адамның аппетитін ашады, және де тамаққа бір әдемі өң беріп тұрады. Сондықтан да міндетті түрде кез келген тамақтың бетіне ас көк қосаңыздар өте әдемі болады. Менің рецептіме жасап тұрыңыздар. Сорпасы өте мөлдір болған, міне көріп отырғандарыңыздай. Және де мен қазір ішіп көріп жатырмын. Өте дәмді болған енді. Сүйектің өзінің бір дәмі шығады. Негізінде сорпаға сүйекті қайнатсаңыздар өте керемет болады. Сорпаның секретный ингредиенттерінің бірі осы сүйек қайнату. Егерде сорпаға сүйекті жақсылап қайнатсаңыздар өте керемет болады. Еті аз сүйек болса да жақсы болады. Міне менде сүйегі сылынып қалды. Өте жақсы піскен. Міндетті түрде менің рецептіме жасап көріңіздер, және де тіркелуді ұмытпаңыздар. Ас болсын, сау болыңыз.